Балақай, мектепке барғанда әдемі жазу үшін қазірден бастап жаттыға бер. Ол үшін сенің жазу жолдары бар дәптерің болу керек. Сиқырлы қалам жазған әріптерді сен де жазып отырсаң, еш қиналмайсың. Сен өте ақылды баласың. Сондықтан бастаған істі аяқсыз қалдырмайтыныңа сенемін. Іске сәт! Әліпбидің А тұрады басында демекші, мынау А дыбысы. Айтып көрші. А, А, А. Бұдан ата, ана, алма, алмұрт, аю деген сөздер басталады. Ата, ана, алма, алмұрт, аю.